Қалай, ей, қалай? Сіз менің бір баламның әкесісіз. Шеше. Біз айдаһардың үш басындаймыз ғой, ә? Бір басын алып тастасаң, екеуінің настроениесі болмайды. Измена жасайтын еркектер, Ош, қаңғыратын еркектер, ош. Әйелдерін бағаламайтын еркектер. Кім қарайды саған? Солай ма? Ал менің саған сезім айқын, өзің білсің әрбір Төлеген. Бекежан. Әйелдер шындыққа сенбейді. Ана мойнындағы не? Засос қой, засос. Құм вообще. Хиджама ғой, хиджама. Бәсе, біреу саған засос қоятын. Бала қарау оңай ма сонда? Жұмыс істемейсің ғой, үйде отырасың ғой. Нағыз кайф сенікі ғой, жаным. Енді кайфты бірге көрейік. Болмады. Ашуланып тұрсың ғой. Ашуланып тұрған жоқпын. Ашуланып тұрсың. Мен тағы да айтамын, ашуланып тұрған жоқпын. Не, ашуланып тұрсың? Ишак. Тула кім тағы? Не болып кетті, а? Құдай үшін нормальный машина алшы. Муха, пожалуйста. Мынаны сатып алдым демеші. Муха! Жарысқа барып қаламыз. Біз де барамыз ба? Біз үшеуміз. Б, Э, З. Біз қашаннан бері бізге жатпайтын болғанбыз? Сендер өзімізсіңдер ғой. Өзіміз. Немен айналысып жатсыңдар? Күреспен, бажеке. Кіммен күрес? Нәпсімен. Мынаны бицепс дейді. А мынаны трицепс дейді. Мажеке, мынаны көрдің ба? Мынаны бізде қол дейді. Қол. О, тәлпіш, сарпышық, сүйкімсіз, алмасты қатын. Айжан, мен сені жақсы көремін. Все, развод. Неге, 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 неге балғамен неге, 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 неге қошқармен неге, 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 неге арпамен көке, неге, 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 неге балғамен. Жоқ, ата, кешіріңіз. Бажалар не істесе де, бәрін бірге істейді. Бажалар кодексі бірінші бап. Бүгін бажаларың жиналып жатыр ғой, бармайсың ба? Үйде жатамын ба деп отырмын. Бажалар шақырғанда бару керек.